Батыс қазақстандық диқандар егістік және жайылымдық жерлерін ұлғайтуға мүдделі. Өйткені жыл санап, мал басы көбейіп, тұқым себілетін алқаптың аумағы артып келеді. Мәселен, Қандыға ауылына қарасты бақыт шаруа қожалығы егін және мал шаруашылығымен қатар дамытып, ауылдастарын тұрақты жұмыспен қамтып отыр. Мынау қоңырбас дейді біздерде. Мынау малдың тілінің үйіріп алуына қандай жақсы. Қоңырбасты көктей шауып алса, оған жем керек емес деп осыны айтқан атамыз. Аманғали Бөкенбаев жетекшілік ететін бақыт шаруа қожалығы 1994 жылы құрылыпты. Бауырларымен бірлесіп жұмысты бастаған кезде шаруашылыққа небәрі 230 гектар жер тиеді. Сол жылы 150 гектар жерге егін егіп 3 центнерден өнім алғаны әлі күнге есінде. Бірнеше жыл қатарынан қайталанған құрғақшылыққа қарамастан шаруашылық жер көлемін ұлғайтуға күш салды. Тынымсыз төгілген тер текке кетпей, бүгінде шаруашылыққа тиесілі жер көлемі 9000 гектарға жуықтады. 30 шақты ауыл тұрғыны жыл 12 ай бойы осы шаруашылықта еңбек етеді. Елде болғасын, ауылда боласын, жұмыс жасайсын. Малымыздың тамағын жемін аламыз, сол үшін еңбек етеміз. Жаздың күндері жата алмайсың ғой. Сол еңбегімізді әйтеуір бағалайды. Биыл шаруашылық 1500 гектар алқапқа арпа мен ақбидай екті. Тағы 400 гектар жерде жүгері мен көпжылдық шөп өсіріледі. Күздік дақылдан да мол өнім алуға барлық жағдай бар. Жайылымдық және шабындық алқаптағы шөптің шығымы көз қуантады. Әрине, мұның бәрі еңбек адамдарының маңдай тері мен ізгі ниетінің нәтижесі деп түсінеміз, дейді шаруашылық мамандары. Жұмысшылар ауылдан өзімізбен бірге кезінен кеткен ер азаматтар. Соларға кішкене ақшасын, зарплаттарын осы жерден, осы өнімнен алып, бәрдегі де осымен күн көрсіп жатыр. Ауылдық жердегі еңбегіміз осы ғой, біз жерден өнім алып, осы өнімді пайдамызға асырып. Жұмысшылар 11 ай еңбек етіп, жылына бір рет еңбек демалысын алады. Бұл айда оларға арнайы сыйақы төленеді. Әрине, егінші мәрт, жер жомарт. Бірақ көретін пайданың әркез жер көлеміне тікелей тәуелді екендер аз. Шаруаның пайымынша осындай еңбекқор жандардың күшімен бұдан үлкен алқапты да игеруге мүмкіндік бар. Біз егерде тек қана өзіміз жұмыс жасайтын болсақ, біз бұл шаруашылықты көтере алмаймыз. Біздерге жаңадан техника керек. Малды біз жаңадан жаңа тәсілдермен өсіруіміз керек. Тек қана өзіміздің мысалға малдың өнімін өсіріп, егіннің өнімін алып отырып, басқа жаңадан техника келмей, басқа егістіктің сортына келмесек, біздің шаруашылық әрқатта дамымайды. Егістіктен бөлек шаруашылықтың бағымында қазір 450 бас асыл тұқымды мал бар. Ал қос бірдей саланы қатар дамыту үшін маман көмегі ауадай қажет. Келешекте тегін кәсіби техникалық білім алған жастар елге оралса, ауылдың да гүлденеріне сенеміз, дейді шаруа. Талғат Серікқалиұлы, Руслан Ғазизов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, 24 KZ.